шымкентте бірнеше брендтің контрафактілік алкоголь өнімін шығарып келген астыртын цех анықталды қала тұрғыны заңсыз жолмен абсолют зеленая марка айдобульская құлан секілді тағы бірнеше брендтің атын жамылып ірі көлемде контрафактілік өнімдерді сатумен айналысқан әділет департаменті қызметкерлері мен полицейлер жалған өнім шығарумен айналысқан азаматты ұстады тінту барысында жасырын цехтан қырық екі мың бірлік және үш мың литр спирттік ішімдіктерді құюға арналған сұйықтықтың заттай дәлелдемелері тәркіленді жалпы алғанда 42.500 бірлік және 3.000 мың литр спирттік ішімдіктерді құйыға арналған сұйықтық заттар дәлелдемелер тәркіленді ә, ә, әкімшілік құқықбұзушылық туралы кодексінің 158-ші бабына сәйкес яғни тауар белгілерін заңсыз пайдалану бойынша бойынша тиісті әкімшілік хаттама толтырылып қазіргі таңда сотқа жолданды әділет органдарымен аталған бағыт бойынша тиісті шаралар жұмыстары жалғасуда бұл жатқа байланысты бөтен тауар белгісін қызмет көрсету белгісін тауар шығарылған жердің атауын немесе фирмалық атауды заңсыз пайдалану бабы бойынша іс сотқа жолданды әділет министрлігі азаматтарды контрафактілік өнімдерді тұтынудан бас тартуға шақырат, және мұндай өнімдерде денсаулыққа қауіп төндіретін улы заттар болуы мүмкін екенін ескертеді